Қазіргі таңда ата-аналардың кәмелетке толмаған балаларына толық міндеттермен балалардың алдындағы қарым-қатынастары және міндеттері бірдей деп айтқан себебім, қазіргі таңда ата-аналар бірге тұрмайтын ата-аналар, бөлек тұратын ата-аналардың қолында тұрған кәмелетке толмаған балаларын асырап бағу үшін екеуінің міндеттері мен парыздары бірдей. Сол үшін ата-аналар қазіргі таңда балаларын асырап бағу үшін алимент алуға жүгінеді. Алимент алудан басқа ата-аналары жаңағы мен айтып кеткендей жоғарғы білім оқу орындарында оқыған үшін ақылы оқуда оқитын болса, әкесі мен шешесі тепе-тең төлеуі керек. Сол міндеттерді әке-шешесіне тепе-тең болып бөлінеді. Баланың қазіргі таңда 18-ге кәмелетке толғанымен де баланың қабілетке жарамсыз болуы, өйткені баланың оқуына байланысты болады. Ол 22 жасқа дейін оқуын бітіргенше ата-ана тарапынан алимент төленуі керек. Алимент төленіп, баланың оқуы толығымен бітуіне дейін әке-шешесін қамқоршылыққа алуы керек. Сондай кезде ата-аналар 18-ге толған балалардың алиментін өндіру үшін, кәмелетке толмаған балалардың алиментін өндіру үшін немесе әкесі береді, немесе шешесі береді. Алайда тағы бір жағдай бар, бұл кезде кәмелетке толған баланың алиментін өндіру үшін, 18 жастан асып кеткен баланың алиментін өндіру үшін баланың өзі береді. Және жоғарғы оқу орындарында оқып жатқан бала өзіне оқуын төлету үшін тағы әкесіне сотқа береді, немесе шешесіне сотқа береді. Ал кейбір жағдайда ата-аналарынан айырылып қалған балалар кәмелетке толғаннан кейін оқуын әке-шешесінен өндіре алады. Ондай кезде егер әке-шешесін тегін білетін болса, тұрғылықты мекен-жайын білетін болса, өздерінің тұрған жерімен немесе әке-шешесінің тұрғылықты мекен-жайымен сотқа беріп, алимент есебінде өндіруге болады. Ондай кезде ол балалардың өзін оқу үшін немесе өзін бағу үшін кәмелетке толғанға дейін сондай рәсімдерді істеуге болады. Заң талабында ол көрсетілген. Неке және отбасы кодексінің баптарында ол көзделген, және азаматтық кодексінде көрсетілген 135-ші баптарда, және неке және отбасы кодексінде де көрсетілген ол баптар. Сол үшін бұл жерде баланың өсіп жетілуіне және ата-ананың толық қамқорлығын көрсету үшін жан-жақты көрсетілген. Балаларды жетімсіретпеу үшін, балаларды толық жетілдіріп, оқытып, үйрету үшін барлық заң талабында жұмылдырылған. Соған байланысты балалар өзі егер жұмыс істемей, оқып, стипендия алмай оқу ақылы болса, жаңағы мен айтып кеткендей сотқа жүгінсе болады. Баланың кәмелетке толмаған балалар алимент алу кезде әкесінің айлығы немесе шешесінің айлығы есепке алынады. Сол есеп кезінде балалардың ата-аналардың тұрақты мекен-жайына байланысты беріледі. Балалардың асырап бағуға ата-аналардың көп көмегі тиюі керек. Менің ойымша, ол сотсыз-ақ шешілетін нәрсе. Баласын жетілдіру үшін ата-ана екеуі бірдей ат салысып, алиментсіз-ақ көмектесіп, балаларын оқытып, толық киіндіріп, жетілдіру керек. Ол әр ата-ананың парызы. Сол үшін бұл жерде тағы бір айтып кетерім, күндізгі білімде оқитын балалардың оқуға төлеуінен басқа да құрал жабдықтарын алуға әке-шешелері бірдей міндетті. Оқу құралдарын немесе керек құралдардың барлығын әке-шешелері бірдей тепе-тең алып, бәрін толық жетілдіруге тиісті. Бұл жерде енді
тұрақты баланың тұрақты оқып жатқан мекемесіне ақша аударар кезде бірдей барып төлесе де болады. Оны сотсыз да шешуге болады. Алайда қазіргі таңда баланың оқуына тек қана шешесі төлеп немесе әкесі төлеп, екінші жақ төлемей жатқан жағдайлар да болады. Ондай жағдайда әрине мен айтып кетейін деген сауалым сіздерге, мен айтып кетейін деп атқан кеңесім, ата-аналар ашуланып әкелерін қудалай бастайды. Қылмыстық іс қозғатады, әкімшілік іс қозғатады, сөйтіп барып әкесін отырғызуға дейін барады. Бірақ алайда осындай кезде әкесінің отырғандығы, әкімшілік жазаға қолданғандығы, ол кейін баласының болашағына кедергі болатынын ешқайсысы ескермейді. Бұл жерде ескеретін жағдай, ертең бала өсе келе, егер өзінің таңдаған мамандығына қандай да бір құжаттар қажет болып жатса, әкесінің, шешесінің соттылығы жоқ екені, құжаттары керек болып жатса, ондай кезде сол әкесінің немесе шешесінің соттылығы шығады. Өйткені әкесінің алимент төлемей жатқан жағдайда, 3 ай көлемінде төлемеген жағдайда әкесін қылмыстық жазаға қолдануға болады. Ең бірінші әкімшілік жаза, одан кейін қылмыстық жаза, одан кейін ол кісіні даже отырғызып қоюға да болады. Бұл әкеге де, шешеге де қатысты. Егер бала қай жақта тұрып жатса, сол кісілердің тарапынан беруге болады. Бірақ ол кейін кедергі жасайды, баланың оқуына, баланың жұмыс істеуіне түпкілікті кедергі жасайды. Одан да мен сіздерге айтар кеңесім, ата-аналар және балалар, оған жеткізбей балаларыңызды толық жетілдіріп, оның оқуына, оның киіміне толық қамтамасыз етіп, баланың өз құқығын бұзбай өсіріп жетілдіруге тырысыңыздар. Өйткені ол кейінгі кезде әке-шешелерін құқығынан айырып жатқан ата-аналар бар. Ол да балаларыңызға кейін кедергісі тиеді. Жақсы білікті маман болып жұмыс істейтін кезде бұл баланың әкесі, шешесі, әкелік, шешелік құқығынан айырылды деген атақ пайда болады. Оған жеткізбеу үшін бірге жұмылдыра келіп, бірге жұмыс істеулеріңізге мен өте көп кеңес беремін. Балалардың бар болғаны қазіргі таңда қиналсаңыздар да, не болсаңыздар, ол сіздердің өздеріңіздің ұрпақтарыңыз, өздеріңіз жетілдіріп, өздеріңіз оқытып, шоқытып, адам қылуларыңыз керек. Жұмыс бағына тұрғаннан кейін ол баланың өздеріңіз берген тәрбиенің жемісін жейтін боласыздар. Өйткені ол бала өсе келе сіздердің жолдарыңызды қуатын болады. Сіздердің берген тәрбие тәлімдеріңізбен, білімдеріңізбен оқытқан, көрсеткен жақсы тәрбиеңіздің арқасында ертең сізді асырап бағатын болады. Өйткені ол жастар, қазіргі жастар ертең үлкейеді, семьялы болады, сіздер сияқты жанұя болады. Сол үшін бұл өмірдің тәртібі, өмір өзі солай құрылған. Өмірде сұраныс сол. Біз кішкентай боламыз, өсеміз, одан кейін тәрбиеленіп, білімді боламыз. Ақырында өзіміз әке-шешемізді асыраймыз. Сондай болып бөлінген өмір біздегі. Сол үшін құрметті азаматтар, қазіргі кезде балаларды жетімсіремеу үшін, балаларды жаман жолға салмау үшін өз күштеріңізді салып жақсы тәрбиелеңіздер. Ал жасөспірімдерге мен сіздерге айтарым, жақсы маман болып, жақсы қызметке жұмысқа тұру үшін сіздер әрқашанда айтқан білім, кішкентай кезіңізде балабақшада айтқан мұғалімдеріңізге, одан кейін мектепте айтқан мұғалімдеріңізге, университетте айтқан білімгерлеріңізге, ата-аналарыңызға құлақ сала отырып, солардың істерін істеп, олардың істерін жалғасуға тырысыңыздар. Өйткені қазіргі таңда баланың ісі ол шала болса әкесіне, шешесіне сөз болып құяды. Сол үшін өздеріңіз жақсы көрсету үшін, жақсы білім алып, жақсы жан-жақты ізденіп, жақсы маман болуға өздеріңіздің
өздеріңіздің қолдарыңызда. Өздеріңіз істемесеңіздер, ешкім сіздерге алып келіп бермейді. Жақсы, сау болыңыздар.